Şıbın can деп қазақта айтатын себеп кезінде Европада шыбынды айыпта шыбының алты аяғы бар депті да. Сонан екі ғасыр бойы бәр алты аяғы бар деп келді да. Шыбынның алты аяғы бар деп. Сонан бір итальянец па біреу шыбын ұстап алып, "Осы санап көрейін деші аяғын" деп. Сөйтсе аяқ 8 екен. "О, шыбының аяқ 8 екен" қойып, жаң алғашқан ғой. Күнде шыбыны білмей қонып жүр. Кім соны? Енді Алланың еліші пайғамбарын айтқанда шыбын неге шайыңа түсіп кетсе, қазақта деген соны батырып, сөйтіп барып алып ұста деген. Неге? Ол шыбын сенің жұпар иісіңді ұрлайды. Шыбын кедейт қана алады да, қазір кейжесіндегі иіске келіп, бұнайдан алады ғой. Бірақ шыбын не істейді? Ол жұпар иіспенен белок шығарады шыбын. Шыбынның ғана тұшқан құрты белок қой. Көрдің ба, тазартушы сон, жан деген де осы мінекей. Жан керінше белоктан пайда болады, шайдан. Міне осы шыбын деген сезім қарап тұрсаң, міне шыбын. Жан туралы ұғым Абай атамызда тұр. Жан айтты ғой, шыбынның 8 аяғы бар деп. 8 аяқ деген 48-ші сөзбенен Абай атамыздың бекітіп сол алған себебі оның өзі осы жан туралы. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып, қисын тағына жетіп қайырған 90 толғау 90 қызыл тіл сөйлеймін десең көзің бір. Міне, сенің жаның тіліңнен тұр дейді да, тіліңе жан бер деп тұр. Осыны мінекей осылай қарап отсаң, 25 деген шумақтан тұрады. Бұл неге 25? Мен әрбір Абай атаның үнін санап оқимын да, нені оқсам да, әуе санап аламын. Неше сан, неше шумақ екен. Мен неге 25 дегенді ойлам? Неге 25 деп тұр? 25 деген мына жалпы жан пайғамбарлықпен байланысты. Біздің жанымыз ана тілімізбен байланысты.